Жетек жаңалықтары. Еуро аймақта инфляция қарқыны баяулап, ақпан айында көрсеткіш 2,6%-ға дейін келді. Оған жанармай бағасының күрт төмендеуі себеп. Өткен айда мұнай отынының құны 4%-ға төмендеген, ал азық-түлік шығындары 1,5%-ға қысқарды дейді экономистер. Инфляцияның жоғары деңгейі Хорватияда тіркеліп отыр. Онда баға жыл сайын 4,8%-ға өскен. Ал ең төменгі жылдық инфляция Латвияда небәрі 0,7%-ға артқан. Еуропалық орталық банк мәліметіне сүйенсек, еуро аймақта инфляция деңгейі биыл 2%-дан жоғары болады. Кейін біртіндеп төмендей түседі.